Сәлем, достар! Бүгін бізде 24 сағат бассейнде деген челлендж Асиямен. Асия, амандассай. Бүгін бізде осындай жер, короче, осындай бассейн алдық арендаға. Мына жақта мынандай үлкен бассейн бар. Бүгін осы жерде 24 сағат деген челлендж түсіретін боламыз Асиямен. Бүгін бізде 1, 2, 3, 4 баллончик бар, сосын доптар бар, тағы да ойыншықтар бар. Қазір соның бәрін бассейнге салатын боламыз. Мынаған отырғың келіп тұр ма? Ке, ұстап тұрайын ба? Отырасың ба? Ке, отыр, ұстап тұрамын. Бөпелерске емес, бүйтіп ұстап тұрамын, ана екі ортаға кіріп кет. Екі аяғын кіру керек па? Иә, екі аяғын кіру керек қой ішіне. Аха. Енді соған, Ба? иә, иә, сен соған отыршы, кән. Отыра ғой. Так. О. Мынаны ұстап алсай, алдынан мойнынан ұстап алсай. Аха. Өйстіп жүресің бассейн ішінде. Қорқынышты. Мына бассейн күшті екен Асияға. Ей, папа, Мариям. Пап, Бізде бүгін андай Мариям деген қыз бар. Бүгін бізбен бірге Асиямен бассейнге түсетін болады. Ей, папа! Мынау қандай мынау? Мынау лабубу екен ғой мынау, иә? Ей, мынау лабубу ғой. Мынау лабубу ма? Лабубу емес қой мынау, иә? Қандай? Сіздің лабубу. Мына жерде жазылып тұр ғой міне. Элвис дейді ғой, смарт Элвис дейді ғой. Бұл, сен. Мен лабубу отырайын. Жаман ғой. Достар, біз ана үлкен кішкентай бассейннен үлкен бассейнге келдік. Мынаны қараңдар, достар, үлкендігі еще терең, иә? Я Әсия. әри дегенде жүремін. Қараңдар, достар, Аяғымен. Асияның аяғы судың астына тимейді жерге еще. Я папам Иә. кет. Екеуміз жүрміз судың ортасында. Жүріңіз. Ана допқа кім бірінші барады? Давай, Асия. Жоқ, сіздікі болмайды. Давай. Сіз жай жүріңіз. Болмайды. Мақұл, давай, давай, давай. Кім бірінші, Ұстауға да болмайды. кім бірінші барады? О, мә, мен жетейін деп жатырмын. А, жетем. А, жетем. А, кім бірінші ұстайды? Давай. О, Асия жеңіп қойды. Ана жаққа кім бірінші бар? Тоқтама. Қайқа? Ана жаққа ма? Сіз жай жүру керек. Жақсы. Мақұл. Сіздікі болмайды. А, Мен ұстамаймын. Сенікін ұстап аламын қазір. Онда жүрмеймін. О, жүрмеймін. А. Аяғым жүреді. Да, достар, жүзе алмай жатырмын. А. А, Бізде жете алмай жатырмын, достар. Сен жетіп қойдың ба, не, Әсия, Я уже? уже аяғым тиіп тұр. Қойшы. Мен үстіп келе жаттым да. Үстім да. Түскенде да. Бір кеткен жоқпын ба? Қойшы. Қараңыз енді артқа. Мен кеттім артқа. Ана жаққа жету керек лестницаға. Қай Болмайды лестницаға? ұстауға. Ана лестницаға ма? Я ұстауға болмайды, арам шығу. Мақұл, ұстамаймыз, давай. Кеттік. Бір, екі, үш. А, а. Өз жүгіріп жатырмын. Өз да да қайтып жүгіріп жүгіріп. А, а, достар, Әсия ше, қатты жүзеді екен ше, баллончикпен ше. Қасында мен жете алмай келіп жатырмын ғой. Е, болмайды ұстауға. Ұстап атқан жоқпын ғой. Мен біріншімін болды. А, ү. А, достар, Әсия. Әсия тағы бірінші жетіп қойды ғой, достар. Менің сұрам болды. Болды ма? Жоқ, ана ұстап алайын деп жатырмын. А, ананы дұрыстап алсын ба, әйтпесе бізге бассейнге шығуға болмайды ғой, Әсия, 24 сағат. Кім шығады, сол ұтылады. Болды, ұсталды. Ол ма, дұрысталды ма? Ары қарай ма енді? Ойбай, мен жетіп қойғам. А, Әсия, маған қарасай да камераға. Маған жетесің ба, давай. Давай, жет. Болмайды сіздікі. Давай. Сізге болмайды. Маған Папа, сіздікі жүзге болмайды. жүруге. Алыстап тұру керек. А, маған жүруге болмай ма? Иә. О! Нәрде келе жатырмын. А, жетіп алайын деп жатырмын, достар. Мен жүзе алмай жатырмын. А, жүзе алмай жатырмын. Ұстап алайын деп жатырмын қазір. А, ұсталдым. Келдім, келдім. Әсия қатты жүзеді екен, тез жүзеді екен. Бүйтіп жүзін. сосын. Бүгін еще Ха күн, деп жеттім. бүгін еще күн күшті болып тұр, иә, таза. Иә, біз Нағыз тауға- бассейнге түсетін, иә. Біз тауға келдік қой қыдыруға. Иә. Демалысқа. Осы жерде 24 сағат қалдық қой арендаға. Иә. Осы челлендж түсіреміз. 24 сағат бассейннен шықпай, иә, қызым, иә? Жаным Мә, қараңыз. түнде қалай болады екен, иә? Қара мен қараны мына бассейнге түссе, ақ болады. Ал бұл бассейнге жүрмесе, қара болады. Е, Әсия, түнде қалай болады екен мына жер, е? Қорқынышты емес пе екен бассейн? А? Бат, Жылан жүр. батып кетпейміз бе екен? Бес ұйықтап отыр. А, қолымды батып деген ба? Соны айтамын. Бірақ бізде мынандай баллондар бар, батпайтын Мен шығармыз, иә? апланма деп отырмын тұсында. Мынандай баллондармен батпайтын шығармыз. Су негізі мұздай болып тұр еще, иә. Иә. Күн қысқа келіп жатса, дым мұздай емес. Кеттік. Ана, ана кішкентай бассейн қызық болмай қалды бізге, иә? Иә. Үлкен бассейнде жүрміз. Ана кішкентай су, мынандай су, ана мынандай су. Алдынан қараңдар, Папа. достар, қарасай аяғы, әмин, Әсияның аяғы не? Аяғым жетпейді. Мен енді, папа, ана жаққа барып, ана жаққа тез тез барып желкеміз. Ал, достар, қараңдар, бізде кеш болды, бірақ Әсия әлі суда жүр. Әсия! Кеш болды, қараңдар. Қарасаңдар, уже күн батып кеткен. Бірақ бізде Әсия әлі жүр. Мәссаған. Әсия, жаураған жоқсың ба? Жаурамадым дейді еще, қараңдар, достар. Мәссаған. Су жып жылы болып тұр ғой. Мамамыз бар, бірақ суға жаурамады. Жаурамадың ба? Аны дедім. Ау, Дедім. шөлдедім. Су әкеліп берейін ба? Қазір Әсия шөлдедім дейді, оған бассейннен шығуға болмайды әлі. Келем. Әсия, Ал, қазір келем. Қазір. кел. Ей, ай, аяғым жаңа бір жаққа ұрмаған естіп келе жатыр ше. Ана қыз ең соңына дейін аяғым. Қараса, анандай сары стаканмен Кока-кола. Сары стаканмен Кока-кола. Кола, кола, кола. Қақпайды. Міне, тамаққа қара. Мұздай екен. Мұздай ма екен? Абайлап іш, мақма, тамағың ауырып қалмасын, қызым. Бұның тамағын оқып жатыр. Тағы біресе керек па? Қарныңыз ашқан жоқ па? Тамақ әкеліп берейін ба? Қарным ашса айтамын ғой. Қарның ашса айтыңыз, мақма, әкеліп беремін. Асияға бассейнге тамақ. Асия! Асия! Тамағың келді. Әрең үйіне түсіп келе жатырмын. Һә, вилканы алып, Ей, ей, Ас болсын. ей, ей. Қазір. Кесеңші, мына жаққа қойсаңызшы. Мына жаққа қояйын ба? Иә. Осы жерден жейсің ба? Тәтті жеп көрейін. Ей. Ыстық қой. Мына қолыңмен сойсың, қызым. Әке, мен Ыстық нан. мен алып, сенің алдыңа салып берейін ба? Ыстық. Ұстап беріңізші. Ал, суытты ма? Ап. М, Вкусно, да? Етінен берейін ба сізге, ханым? Етінен бермеймін ба? Ет сосын жеймін. А, күшті тамақ болған екен, иә? Нанмен қосып жесең, зор болады. Иә. Нан әкеліп берейін ба? Иә. Керек емес болды. Керек емес па? Иә. Сен тоқта. Ал, бізде осындай тамақ болды. Ұнады ма саған дәм, Әсия? Күшті болды ма? 24 сағат бізде уақыт өтіп кетті уже. Енді бізге қайту керек осы тамақты жеп алып, Әсия, иә? Ал енді видео ұнаса, достар, не істесін? Лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ал, всем пока. Пока, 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 пока. Пока, пока, пока.